Кемінде 15 жыл судья қызметін атқарған және зейнеткерлік жасқа толған отставкадағы судьялар өмір бойына ай сайынғы төленмен қамтамасыз етіледі. Бүгін Сенат тиісті заңды қабылдады. Жоғарғы сотының жанындағы соттардың қызметін қамтамасыз ету департаментінің басшысы Ильяс Испановтың айтуынша, төлем судьяның соңғы атқарған қызметінде алған жалақысының 50% көлемінде болады және судьяларды ынталандыру мақсатында әр істеген қызметтік жыл үшін 1% қосылып отырады. Төлемнің ең жоғары мөлшері басқа да құқық қорғау органдар секілді 109 айлық есептік көрсеткіштен аспайды. Алайда республикалық бюджет есебінен судьяларға төленетін қосымша міндетті зейнетақы жарналары алып тасталады. Конституциялық заң 2016 жылғы 1 қаңтардан бастап қолданысқа енгізіледі. Заң жобасы күшіне енген жағдайда отандық сот саласының дамуына оны ықпалы тигізіп, тұрақты және білікті судьялардан тұратын сот корпусын қалыптастыруға мүмкіндік береді. Сөйтіп судьяларды өмір бойы қамтамасыз ету белгіленетін заң қабылдау қазақстанның халықаралық рейтингтегі орнын көтеруге әсер тигізеді.